Ассалаумағалейкум достар, сіздермен ауылда гараж арнасы. Бүгін біз Mazda автокөлігіне көштік. Көптен күткен мына бір капот. Бұл капот бітуге жақындап қалды. Бұл капотқа 6 килограммдай шпаклев кетті. Ойнап айтам, 6 килограмм кеткен жоқ, бір 2 килограммдай кетті. Одан да аз шпаклевмен шығаруға болатын еді, өйткені мен енді бірінші рет жағып отырмын, білмейтін шығарым, өзі тартылатын шығар өзі деп кішкене басында тартқан кезде дұрыс емес тартып жүрдім. Сөйтсем ол күннің астына тартса құрғап тез қатып қала береді екен. Сол себепті көлеңкеде, салқын жерде тартса көп уақытқа дейін жаңағы құрғамай жақсы болады екен. Машинкамен тегістікті келтіре алмадым. Ең жаңағы грубый жерлерін алып тастап, мынандай бір ағашты алып, осыған нажакты қойып, осымен тегістеп жатырмыз. Қазір мынау келіп қалған сияқты. Енді бір жұғалап толықтай бір слой шпаклев жағып, қайта шкуртетіп тастаймыз. Өйткені майда шүйде тесіктері бар, мыналардың бәрін жауып шығу керек. Сонымен бұйырса грунтовка шашамыз. Неке достар, капотқа грунтовка шаштық. Енді кішігірім кемшіліктері бар, бірақ та түзулігі алдыңға қарағанда әдемі шыққан секілді. Менің бірінші капотым өте әдемі шықты деп айта аламын. Енді кішігірім кемшіліктері бар, ол мына сызықтар. Көрініп тұрғандай міне жерлерде осындай кішігірім ойықтар, мына жағында да сондай. Сосын майда шүйде мынандай жерлерде бар, енді қазір көрінбей тұр бұл. Мұны байқалып тұр екен міне. Жалпы осындай, мына жағынан қарағанда міне, мына ортада тұрған ол грунтовканың сәл аз шашылған жері, қисық емес, тегіс. Мінекей жалпы менің бірінші жасаған капотым біріншіге өте әдемі. Енді кішігірім тесіктерін тағы да жауып, тағы да грунтовка шашып, сосын краскіге өтетін боламыз. Бүгінгі осымен тәмам. Сау болыңыздар.